АКШ ғалымдар ұшатын сөмке жасап шығарды. Нақтырақ айтса, Денверлік компания жаңа джетпак, яғни реактивті сөмке ойлап тапты. Ол сағатына 124 шақырым жылдамдықпен ұшып, 76 метрге дейінгі биіктікке көтеріле алады. Бірақ көкте бар болғаны жарты минуттай ғана қалықтап жерге қайта қонады. Сонымен қатар жаңа аппараттың қанаты жоқ, суды да пайдаланбайды. Ал жанармай ретінде сутегі пероксидін пайдаланады. Реактивті сөмке салмағы 82 келіден аспайтын адамды 76 метрге дейін жеткізуге қауқарлы.